Елімізді нанмен қамтамасыз етіп отырған солтүстік Қазақстан облысында көктемгі егіс науқаны биыл уақытынан кешігіп басталатын түрі бар. Өйткені былтырдан қалған астықтың өзі әлі жиналмаған. Мамырдың алғашқы күндері әдетте егу науқаны қызу жүріп жататын алқаптарда әлі күнге дейін комбайндар бір жыл бұрын астықты жинап жүр. Еліміздің солтүстігіндегі егін алқаптарында былтырдан қалған астықты жинау науқаны әлі аяқталмаған. Себебі былтыр молынан жауған жауынның кесірінен техника көпке дейін алқаптарға кіре алмай қалған, дейді шаруалар. Трудности в чем? Биылғы көктемде жауынды болып тұр, жерді дұрыс кептіріп үлгермей жатырмыз. Не егіп, не жинай алмаймыз, өйткені кей жерлерде техника батып қалып жатыр. Мұндай менің тәжірибемде бірінші рет болып тұр. Күзгі жауын шашының артынан қар түсіп, астықтың біршама бөлігі қардың астында қалған ұмытыла қойған жоқ. Ресми дерек бойынша өңірде былтырғы егіннің 97% жиналып алынған. Бірақ әлі 50%-ға жуығын қырманға құйып үлгермеген шаруашылықтарда бар екен. Мәселен, мына бидай былтырдан бері жиналмай әлі жатыр. Шаруалардың сөзінше, біріншіден бұл алқаптардың тым ылғалдылығымен байланысты, дейді. Ал кейбірі тіпті құнын жоғалтқан астықты жинауды тиімсіз санайды. Қиындыққа тап болған шаруалар дабыл қағуда. Жылда осы уақытта егін егуге кірісетін олар биыл жарты айға кешігетін түріміз бар, дейді. Такие показатели, как всхожесть. Қардың астында жатқан егіннің сапасы өте төмен, оны өңдеуге жібермек түгіл жем азыққа қолдану үшін де арнайы тексерістен өткізген жөн. Ал астықтың біршама бөлігін тіпті далаға лақтырудан басқа амал жоқ. Ал синоптиктердің сөзінше өңірде алдағы күндер ауарай теріс қабақ танытады деп болжануда. Осыған орай шаруа қожалықтары егу науқаны тағы ұзаққа созылама деп қорқады. Өйткені мұндай жағдайда онсыз да ылғалды алқаптардағы жұмыстары қосымша бірнеше күнге кештетуге тура келеді. Руслан Құсайынов, Райымбек Бегужаев, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.